Assalamu alaikum ardaqta qayın kürmetti görmen. Nartay Aralboyevu kanalında kezek tüxupat. Bugünkü bizim speakerimiz Dos Kuşim. Özleriniz biletin. Saqa sayısatker, sayısat tanışı. Endi olsa Almatıda, men basqalada. Sonduktan bugün online tüxupat jazamız. Dos Mirza, uaqt tapqanıñızğa rahmet. Jaqsı, ər qaşan dayınbız. Endi özünüz körip jatsız. Prezident Qasım Jomart Tokayev Türkiyada. Türkiyada resmi issaparmen bardı. Bu istihbardan ne kütüyorsunuz siz? Yani siz kütkendiği nerseler aytılıp jatırma. Öykene Kazak koğamında özünce bir eyfariya var. Türk alemi birgemiz, bärim kotaramız degendi. Menin oyumşa bu yerde bastamanı Türk jağı kütürgen siyaptı. Bu Erdoğan'a bir kajetlik Erdoğan'da köbrek siyaptı da. Осы жағдайда Украина мен Ресейдің арасындағы жағдай бар, оның алдындағы Азербайджанда Қарабақ жағдайы бар. Түркия, мені біз сендердің сырт жақтарыңда тұрған алып еліміз, сіздерге әр уақытта көмек жасауға дайынбыз, қандас еліміз деген мәселені көрсету бір саясаты бар. Екіншіден әрине санкция арқылы бір Түркия арқылы мұнайды сыртқа шығару мәселесі де менің ойымша Қазақстан үшін өте қажетті бір жол. Себебі біз жақсы білеміз, ана КТК-дағы жарылыс болды дейді. Біздің мұнайымыз, шикізатымыздың жалпы көпшісі 80% Ресей арқылы жөнелтілетінін білеміз. Ол жақтың бәрі санкцияға ұшырап жатыр. Сондықтан егер Тоқаев мырза сол мәселені негізгі кездесудің басты тақырыбы болса, мен бұл кездесуге шындығында да қолдар едім. Себебі бұндай жағдайда осындай екінші план Б дейді ғой, жаңағы екінші жоспар, екінші жолды іздеу керек. Бұл жерде Түркия жағындағы мүмкіншілігіміз бар. Онымен осы әрине басқа сала, рухани, мәдени саладағы байланыс. Себебі осы екі жылдың ішінде менің естуімше Тоқаев Түркияға бармаған. Тікелей осындай кездесу әсіресе Түркия мен Қазақстанның арасында аса қажет. Біз әр уақытта Түркияны сыйлаймыз, құрметтейміз. Алғаш рет Қазақстанның тәуелсіздігін таныған ел деп құрметтейміз. Қандас, рухтас, тарихтас халық есебінде, бір халық есебінде бірімізді құрметтейміз. Сондықтан екі жылдың ішінде барған шындығында менің көңіліме сәл пәл осы бір не дейді, қаяу салатын сияқты. Енді қараңыз, жаңа айтып қалдым ғой, біздің бір қоғамда бір қарапайым елдің арасында эйфория болып жатқан нәрселер бар. Ол мынау Ердоғанның мына сөзі, цитата: қазақ бауырластарымыздың тұрақтылығы, тыныштығы және қауіпсіздігі үшін біз жауапкершілігіміздегі нәрселерді жасауға дайын екенімізді тағы бір рет атап көрсетемін. Әрі саяси, әрі сауда жағынан, внимание, әскери экономикалық жағынан барлық салада осы ұйымшылдығымызды жалғастырып, болашаққа иықтасып, мықты қадам басамыз деп ойлаймын деді. Әскери салада да жаңа ұйымшылдығымызды жалғастырамыз дейді. Бұл Ресейге, Кремльге қарсы атылған оқ па? Менің ойымша бұл бұдан бір жыл бұрын Қарабақтың кезіндегі Ердоғанның сол уақыттарда да ашық айтқан мәселесі. Түрік тілдес халықтардың арасында бастарына күн туған уақыттарда біз қасынан табыламыз дегенде, бұны ұмытпасам 92-ші ма 93-ші жылы ма мен Әзербайжанға барғанмын сайлауды бақылауға сол уақытта. Сонда Әзербайжандар айтып жатқан, Тұрғыт Озал болу керек ұмытпасам президент. Біз дайын, біз әскер кіргізуге, қашан айтсаңдар біз дайын, біз шекараға әскерімізді әкеп қойдық деп Түріктің президенті тікелей Әзербайжандарға телефон соғып жатқан туралы сондай әңгімелер бар тұғын. Сондықтан бұл бағыт, бұл ұстанымы біз әрине екі бастан қолдаймыз. Сондықтан жаңа сен айтып жатқан не дейді, әлеуметтік желідегі халықтың риза болып жатқанының бәрі осы әңгіме шығар. Енді бұл шындығында да түрік мемлекетінің ұстанымы, кез келген президент келсін, осы ұстанымдарын бұлар ашық айтады. Әрине әскери деген сөзді баса айтып оған акцент салып отырғаны бұл Ресей менен Украинаның арасындағы жағдайға тікелей байланысты деп ойлаймын. Себебі бәрібір дүние жүзіндегі көптеген саясаттанушылар Ресейдің осыдан кейінгі нысанасы Молдова не Қазақстан болу керек деген ашық айтып жатыр. Жақсы түсінікті. Бірақ бұл саясат, біз жақсы білеміз, бұл саясат. Демек бұл тек сөз жүзінде қалып қоятын дүние деп қорықпайсыз ба? Жоқ, мен өз басым қорықпаймын. Себебі айтып отырмын ғой, бұндай бағыттағы тек әңгіме емес, әскери түрдегі көмекті Қарабақтың кезінде өте ашық және өте тиімді түрде түрік мемлекетінің көмегін Әзербайжандар көрді.
Бұл демек, мені біз осылай жасадық, және жасай аламыз дегенді көрсетіп отыр. Жақсы, қараңыз. 2023 жылы Ердоғанның екінші президенттік кезеңі аяқталады. Түркиядағы заңнама бойынша президенттер екі ақ сұраққа жаңа сайланалады, үшіншісі бола алмайды заңдары бойынша. Демек, қазір Ердоғанның осындай сөздеріне сену керек па жоқ па бізге? Өйткені кетеді ғой. Мен жаңа бекер айтқан жоқпын. Бұл Тұрғыт Озалдың аузынан да шыққан сөз кезіндегі Әзербайжан мен Арменияның арасындағы жағдайда. Мен ойымша бұл жалпы түрік мемлекетінің сыртқы саясатындағы бір ұстанымы болу керек деп ойлаймын, және мен оған сенемін. Себебі жалпы түрік халқының әуел кездердегі рухани мәдени бірлестігі 90-шы жылдары жақсы дамыған. Ол уақыттарда әлесімде түрік халықтарының ассамблеясы болды. Мен соның екінші ассамблеясына Қазақстан делегациясын бастап алып бардым Измирға әлесімде. Сол уақыттың өзінде осы мәселе көтерілген, осындай жаңағы бірігу мәселесі қазіргі кезде енді не дейміз, ол бірігудің нақты көрінісін көріп жатырмыз ғой, жаңағы тек қана рухани мәдени емес, демек қазіргі қоғамдағы жағдайға байланысты әскери бағыттағы байланыс, әскери бағыттағы біріне бірі көмек беру менің ойымша бірінші орынға шықты. Оны тек қана президент ауысу арқылы сол тоқтап қалады деп менің өз басым сенбеймін. Бұл менің ойымша түрік мемлекетінің сыртқы саясатындағы соңғы 30 жылдардың ішіндегі, біз тәуелсіздік алғаннан кейін осы жерде де 4-5 түрік мемлекеті елі бар, ал біз олардың қасында өте не дейміз, жаңағы мүмкіндігіміз мол, күшті елдің біреуіміз, сондықтан оларға әр уақытта көмек беруге дайынбыз деген сөз. Бұлар әр уақытта қайталап жүр. Кез келген президент осыны айтады. Жақсы, сіз Тұрғыт Озалдан естідіңіз, енді сізбен бірге мінекей біз Ердоғанның аузынан естідік. Бұл сөздер Қытай мен Ресейдің арасында тұрған Қазақстанға саяси тұрғыда қандай маневрға еркіндік береді? Біз оларға айта аламыз ба? Басты қатырмаңдар. Ойын біздің шартымызбен болады, өйткені біздің ағамыз тірейді деп. Жоқ, олай айту менің ойымша бізге әлі ерте шығар, себебі бір әскери блок құрылған жоқ. Бұл бастамасы, өйткені әлі күнге дейін жалпы барлық түркі тілдес елдердің баяғы 30-шы жылдардағы пантюркизм деп аталатын бағыты қайталап бір жаңарған сияқты. Бұл басымызға іс түскен уақытта жаңарады да, одан кейін ертеңгі күн мамыражай заман туса оны ұмытып та кетуіміз әбден мүмкін. Бірақ дәл қазіргі кездердегі бұл қадам әңгіме біреулерге доп көрсету емес, Қытайға не болмаса Ресейге доп көрсету емес. Әңгіме бұл ұзақ мерзімді түркі елдерінің бірігуінің алғашқы қадамдары деп айтамын да мен өз басым. Бұның ішінде міндетті түрде соңғы жаңалықтарға байланысты әскери бірігу бар. Бұл бірінен бірі жаңағы қару жарақ беру, мамандарды оқыту, тағы басқа. Шындығында мен өз басым Ресейде қазір бізде 99% Ресейде оқып келіп жатыр біздің әскерлеріміздің басшылары. Менің ойымша неліктен Түркияда? Себебі Түркиядағы әскери білім бұл негізінен НАТО-ның оқыту бағытына лайықталып жасалған, сол соңғы кездегі әскери техниканың жаңарған кезіндегісіне не дейміз, соған байланысты қазіргі жағдайдағы әскери білім беретін оқу орындарының бар екеніне менің көзім жетеді. Сондықтан менің ойымша бұндай әскери оқуға дейін аралас болады, және қару жарақ беру мәселесі, байрақтарды бәріміз білеміз. Қысқасы, бұл жағынан біздің бірімізге біріміз беруіміз, бірімізге біріміз араласуымыз, бірімізді біріміз қолдауымыз мүмкіндігі зор. Бұл сөз жүзінде емес, іс жүзінде қалай болса солай жүзеге асатын мәселе. Бұл практикалық мәселе деп ойлаймын. Енді мен Фейсбукта жас саясаттанушылардың сіздің інілеріңіздің мынадай пікірін оқып қалдым. Қалай ойлайсыздар дейді, осы сапардан келгеннен кейін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесе ме, жоқ па деген сұрақ қойыпты. Сол сұраққа сіз қалай жауап бересіз? Міндетті түрде сөйлеседі. Мен жаңа бекер айтқан жоқпын да, шындығында да бұл бастама түрік жағынан болды. Бұл Тоқаев емес, жаңағы барайық сөйлесейік бірдемеңді дейді. Ол айтады, мен кез келген көрші елдермен, не болмаса кез келген туыстық елдермен қарым қатынасын жасай беремін, бірақ сіздей жаңағы бір одақта, бір әскери одақта, бір экономикалық одақта елдермен сізбен еш уақытта байланысымызды үзбейміз деген сөзінде ол қалады. Одан да басқа елдермен әрине сыртқы саясатта кез келген елдермен кездесу жасап, кез келген елдермен сөйлесе береді ғой. Сондықтан одан кейін барып Ресейге пысқырмай қарап кетеді дейтін Қазақстанның басшысы мен көрмеймін ау деп жатыр адам. Дәл қазір жаңағы Молдова немесе Қазақстан деген таңдау ғана
Kazakstan'ın ayak kolunu şipsiz baylap durma Residen alçaktauga? Түшүнгөн жокмун. Жаңы айттыңыз ғой, енді осы бір Украина жасалған шабуылдан кейін Ресей не Қазақстанға, не Молдоваға шабуыл жасау мүмкін дегендей пікірлер айтылып жатыр деп. Осы бір үрей біздің Қазақстанның әсіресе саяси элитаның аяқ қолын жіпсіз байлап тұр ма Ресеймен аптерім кесісуге? Мен ойымша ондай қауіпті біздің басшылар да, не көз ашқан азаматтар да көріп отыр да. Ондай қауіптің бар екенін өзінің тілдес, діндес tarihi bağır halkımın olsun diye jarda işleyen vaktlerde biz kim biz? Biz mülden böyle bütün jurt biz oğlan karakan vakti. Sonuçta onda kalıptı. Hiç kim de jurt başarmaydı diye oylayın. Bu hengme tek gana şetirlik sarapçılardın köz arası yemiz. Son vaktlerde kubiyip gitken her türlü jarı Resi tarafından bizge aitlip jatka mesele. Yani bizden işimizdeki kibir azamatlardın eşit türlü jarı dediydi. Jer meselesinden başka mesele aitip jatkanın bəri, bunun bəri burun bolgan tecrübede. Екі елдің арасындағы соғыс жағдайына келердің алдында осындай бір информациялық дейміз бе ақпараттық біріне-бірі деген бір жоқтан өзгені шығарып, кінә қойып, тарихты қайталап қазбалап осындай мәселенің бәрі болған. Менің ең қорқатыным сол сценарий жайлап-жайлап келе жатыр. Сондықтан шындығында да ол қорқу емес шығар, бірақ қауіпті білу және қауіпті түсіну, шама келгенше қауіптің алдын алу бұл бәріміздің міндетіміз, тек мемлекеттің емес, әрбір азаматтың. Осы тұрғыда мына сұрақ. Қазір осы Ресей мен актерің кесу үшін айтылып жатқан дүниенің бірі бұл орыс тілінен бас тарту дейді. Екіншісі кешегі 9 мамырды мүлдем атап өтпеу, бітті ұмытуы деген нәрсе. Тек қарияларға құрмет көрсету. Сіз бұны қолдайсыз ба, жоқ па? Менің ойымша, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде біз жеңген уақыттарда біз бір мемлекет болдық, Совет үкіметі деген. Біз сол мемлекеттің адамдарымыз. Менің әкем соғысқа қатысқан, яғни 22 июньде саңғыда 4-тен бастап қатысып, 9 майда бітірген жаңа соғысты. Сондықтан не дейді, жеңіс күні бұл Қазақстанда көптеген азаматтардың шындығында да бір үлкен мерекесі, мейрамы деп өз басым ойлаймын. Сондықтан ол мүмкін жоғалып кетпейтін шығар. Бірақ Ресей осы мейрамды орыс қаруының күші, орыстардың тарихта қалатын рөлі, орыстардың ұйымдастыруы арқылы, солардың бастауы арқылы жеткен жеңіс дегенді бізге бір насихат есебінде құйып бітті. Сондықтан бізде қазіргі кездегі жаңағы бессмертный полк тағы басқа мәселе десе, әйтпесе Георгиевский лентаны көрген уақыттарда біздің қазіргі кезде қызыл шүберек көрген бұқа сияқты болатынымыз сол. Себебі бұны бұлар өздерінің идеологиясына пайдаланды да қазір өздерінің бұрынғы қасиетінен айырылып қалды. Қазіргі кездегі біз оны Ресейдің агрессиялық, шовинистік, империялық көзқарасының нақты белгілері символ есебінде қабылдауға көштік. Бұны істеген біз емес. Бұны істеген Ресейдің өзі, Ресейдің саясаты. Иә, демек осыған байланысты қазіргі кезде Қазақстанның да қоғамында түрлі көзқарастар бар, оны мойындаймыз. Менің ойымша мемлекет осыған әлі нүктесін қоймай жүр. Сенің өзің сұрағың да сол. Осыны бір жағына шығаруымыз керек сияқты. Иә, осыны құрметтеп аламыз ба? Кейін Ресей мүмкін өзінің сабасына толып, бәрін тоқтатқан уақыттарда мүмкін оның басқа форматта бұл атап өту болатын шығар. Ал дәл қазіргі кезде мен өз басым толық қарсымын. Бұл Ресейдің империялық мемлекетінің идеологиясының бір нақты көрінісі есебінде. Бұл идеология жай идеология емес. Бұл біздің ішіміздегі осындай ойдағы пікірдегі адамдарды қоздыруға бағытталған идеология. Бұл бізге қауіп төндіреді, мемлекетімізге қауіп төндіреді идеология. Соны біз түсінейік, соны біз білейік. Бұл әңгіме жаңағы жеңіс күні жоққа шығару емес. Бұның арасын ашып алғанымыз дұрыс сияқты да. Иә, компьютердің қағазын тамаша қағазға орап бізге берген сияқты болады. Біз оны біліп алайық та, ішіндегі мазмұны не болып жатыр, сырты не болып жатыр деген мәселе. Осы басты мәселе емес. Сондықтан менің ойымша, дәл қазіргі кездегі соғыс кезінде жеңіс күнін тойлауды мен тоқтатар едім. Украинадағы жағдай бітіп, белгілі бір жағына шыққанға дейін. Жақсы, түсінікті. Қазақ тілі туралы өткен аптада Қазыбек Исаның басы дауға қалды. Қазақ орыс тілі қажет емес деп айтып қалды, тек қана қазақ тілі болады конституцияда деген сөзді айтып қалды деп бүкіл пабликтер бәрі шулап кетті. Кейбір блогерлер Қазыбек Исаға мен қазақша ойламап сөйлемей, қазақша түс көрмейтінім үшін мен адам емеспін ба деген бағытта бір сұрақтар қойып біраз әрекеттер болды, арандатушылық. Сіз не айтасыз бұған? Былай да, бұл әңгіме қазақ тілі Ресейге байланысты өзінің дамуын, өзінің жаңағы әлі күнге дейін ала алмай отырған орнын
алу жөніндегі сәрекет, оның процесімізді тоқтатып қалмауымыз керек те. Менің ойымша қайта осы кездерде жаңағы тіл сақшыларды, мемлекеттік тіл туралы заңды қабылдау мәселесі де, қазақ тіліне қажеттілік жасау мәселесі де қазір бірінші орынға шығу керек. Себебі шындығында сен өзің де айттың, біз осы қорқып қалған сияқты болмаймыз ба деген сияқты, жаңағы ойбай ертең Қазақстанда нысанаға алыну керек сияқты. Қанша қорқып, қанша бұқсаң да алам деген жол бәрібір келеді. Сен үндемесең, онан сайын келеді. Сенің өзіңнің сол мемлекеттің алдына қойған қажетті деген реформаларын жасай берген уақытта мемлекетке деген бір, не дейміз, құрмет, ол мемлекеттің жеке тәуелсіз екенін мойындау болады сонда. Сондықтан біз қазіргі кездерде ұлттық құндылықтарымызды қайталап ояту, ұлттық құндылықтарымызды жаңғырту, не болмаса орнына келтіру мәселесін тоқтатпауға тиіспіз. Қайта біз оны қарқынды түрде жүргізгеніміз дұрыс, сондықтан Қазбек Исаевпен 100% қолдаймын. Тіл мәселесі, иә, кейде артық айтып қаламыз. Мен жалпы өзім орыс қазақ деп бөлмеймін де, жалпы тіл мәселесін ұлттық мәселеге айналдырмау керек. Біз осыдан жақсылап біліп алуымыз керек. Тіл мәселесі бұл лингвистикалық мәселе. Мен мысалы сөйлеген уақыттарда орыстардың алдында мен бір 380-де кездесу жасадым. Сол уақытта мен русскоязычный часть населения, казахязычный часть населения деймін да. Себебі орыс тілдері дегенде оның ішінде 3 миллион қазақ жүрген шығар. Қазақ тілдері дегенде оның ішінде жаңағы не дейміз, герағаңдар, асыл османдардың қасында жүрген жүздеген мыңдаған басқа ұлт өкілдері бар. Сондықтан біз әсіресе орыс тілді жаңағы саясаттанушылар міндетті түрде тілді ұлт арқылы ұлттың бір белгісі сезімінде санайды. Біз мемлекет тілді айтқан уақыттарда біз бұдан шығуымыз керек. Бұл жерде иә, көзқарас қайшылығы бар, бірақ қазақ тілділер мен орыс тілдерінің арасында көзқарас қайшылығы. Орыс пен қазақтың арасында да емес. Сондықтан жалпы ұлтқа қатысы жоқ тіл мәселесінің. Ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын өз басым. Жақсы. Демек, бірақ сіз жаңа орыс тілінен бас тартып, Қазақстанда тек қазақ тілі мемлекеттік тіл болу керек, ресми тіл болу керек, қарым-қатынас тілі болу керек дегенді қолдайсыз. 100% қолдаймын және өз заң бойынша да солай. Әңгіме соның жүзеге асырмай отырған біздің биліктің өзі, біздің чиновниктеріміздің өзі және не дейміз, орыстан кеткен өзіміздің қазақ бауырларымыз бұған келген уақытта тіптен жағаласуға дайын, оны көрдік соңғы уақыттарда. Сондықтан менің ойымша бұл заң жүзінде бар де юра. Де факто әлі ондай деңгейге жеткен жоқпыз. Ал халық шаршай бастады. Халық көбейіп келе жатыр қазақ тілдер күннен күнге. Сосын келемізде жаңағы не дейді, Қызылордадан қазақша біліп келіп, мына жақтан жұмыс таба алмай орысша оқуға тура келеді. Әйтпесе ту мен еш уақытта Қытай болып кетпеймін деп Қытайдың тілінен қашып келгендер мына жақта орыс тілін білмей қаңғырып жүреді. Сонда біз мемлекеттігіміздің құны көктейін болғаны ғой. Сондықтан менің ойымша мемлекеттің негізгі қазір белгісі есебінде қазақ тілінің өзінің орнына тұғырына келуі, оның қажеттілік жағы болуы мемлекетте бұл міндетті түрдегі бірінші ең басты біздің алдымыздағы мақсатымыз, мүддеміз сияқты. Менің ойымша мемлекеттік тіл деген партияда өмірге келетін шығар деп ойлаймын. Жақсы, демек мына конституцияның 7-ші бабының 2-ші тармағындағы орыс тілі ресми түрде қазақ тілімен тең қолданылады деген бапты алып тастау керек болды, иә? Міндетті түрде алып тастау керек. Өйткені оның жалпы қажеті жоқ па? Ал енді осыны референдумға салып жібереміз бе? Жоқ, бұны референдумға салудың қажеті жоқ, себебі біздер осы 89-шы жылы бұны мемлекеттік тілді қазақ тілі екенін қабылдадық. Ол сол қалды конституция бойынша да. Тек қана біз жаңағы не дейміз, Аллаға серік қоспа дейміз бе? Мемлекет тілдің қасына қыстырып қоямыз орыс тілді мынандай деп. Және ең қызығы, ана жерде тек қана мемлекеттік органдар мен жергілікті өзін өзі басқару органдарында ғана қолданылады қазақ тілімен қатар деген сөз кіргізбей қоямыз да. Оны тіл туралы заңда бар. Конституцияда тек қана жаңағы ресми тіл осындай қолдады деп жазып қоямыз. Сонымен орыс тілдері, о, біздікі ресми тіл дейді. Қазақ тілдері, о, біздікі мемлекет тілі дейді. Ал шындығында қызық ретінде Википедияны ашып қарасаңыз, мемлекеттік тіл мен ресми тіл дегеннің екеуі бір. Государственный язык дейді да, жақшаның ішіне официальный язык дейді. Мемлекеттік тіл дегеніміз статустың аты. Қазақ тіліне берілген статустың аты. Ал ресми тіл дегеніміз оның қолдануына берілген атау. Официально қолданылады деген. Бұл екеуі бір. Екеуі бір. Бізге соны 89-шы екеумізге екі бөліп берді. Қазақтар той жасады, о, біз мемлекет тіліміз деп. Орыстар үндемей қалды, а, біз де ресми тіл екенбіз ғой, официальный тіл екенбіз деп. Халықпен солай ойнады, қазіргі кездерде соны әлі қайталап орнына келтіре алмай жүр. Сондықтан шындығында да алып тастай салсын да, жаңағы біреу ақ қалсын, мемлекет тіл Қазақстанда қазақ тілі. Барлық жерде сондай. Жақсы, енді бұл өзгерістерді енгізетін болса, жақсы референдум емес енді, жалпы өзгерістерді енгізіп жіберетін болса осы тілге қатысты.
Кремль қандай деп реакция білдіре ме жоқ па? Міндетті түрде өздерінің реніштерін, өкпелерін айтуы мүмкін. Не дейміз? Көшке берген тайлағын қайтып алсын дейміз, көп болса, қатты ренішіп қалса. Бұл әрбір мемлекеттің, Ресейдің өзі де дәл осындай заң ұстап отыр ғой. Бәрі мемлекеттің өзінің мемлекеттік тілі бар, мемлекет тілде бәрі жұмыс істейді, талап етеді. Сондықтан біз бір елден ерекше бір деме жасап жатқан жоқпыз. Және тағы айтылып айтамын. Бұл ұлтқа қатысты еш нәрсе жоқ бұнда. Мемлекет тілге байланысты ұлтқа қатысты еш нәрсе жоқ. Сондықтан орыс ұлты деген уақыттарда ертең Максим Рожин ініміз алға шығып алып айтады ғой. Мені қалай қорғайын деп жатсыңдар, мен қазақша сөйлеп тұрмын ғой. Дәл сондай жүздеген мыңдаған менің ойымша басқа ұлт өкілдері бар, қазақ тілін жақсы білетін. Сондықтан бұл ұлтқа қатысы жоқ мәселе. Жақсы. Қалай ойлайсыз, жаңағы жақсы реакциясын білдіреді деп жатсыз. Ал бір ғана Азовсталь деген зауытты ала алмай, азусыз сынып, барған жерінен қайтып, сарбаздар вагон-вагонда өлік ретінде жатқан Ресейдің енді біреуге қырын қарауға әлі келе ме жоқ өзі? Келеді. Мен бұл жерде былай да Ресей жыланды үш көзден кесірткелік қауқары бар дейді ғой. Бұл енді өздерінше 140 миллион біз дейді, мүмкін енді 110-115 миллиондай шығар, бірақ 2 миллиондық армиясы бар, ескі қарумен қаруланса да, бұлар анау-мынау санкцияға да көп кетпейді, өйткені үйренген халықта өмір бойы өте қиыншылықтың үстінде жүріп, тек қана өздерінің жаңағы көкіректері кепсеңдей болып, біз осындай империялық елміз, біз бәрінің үстінен қараймыз, біз ешкімге бағынбаймыз деп айқайлап жүрген ел, әлі де болса кез келген жерге өліп барса да жағаласып кететін ел. Өте қорқынышты. Ойбай ай, мынау халқымыз қырылып бара жатыр ғой, тым жаңағы не дейік, қояйық осы мәселені демейді олар. Олар оған қарамайды. Оны Ресейдің тарихы осының бәрін көрсетті кезінде. Сондықтан менің ойымша әңгіме оның қазіргі кездерде Украинадан таяқ жеп жатқаны, әйтпесе Украинаны бағындырмай жатқаны емес. Менің ойымша Украинаның соғысы тым ұзаққа созылып кететін шығар әлі де. Бұл жерде мен Украина ертең жеңіп шығады деп айта алмаймын. Украина әлі де болса көп күреспенен жеңеді, жеңсін, болмаса жерін сақтап қалады дейміз де. Сондықтан ол кез келген уақытта басқа мемлекетке соғыс ашуын жоққа шығармаймыз. Ресейдің қазіргі кездегі көзқарасы, басшыларының көзқарасы, сыртқы саясатын мен аңдып отырған уақытта осындай не дейді жаңағы ойға, пікірге келемін, өкінішке орай. Жақсы. Соғыстың алдында, дос мырза, білесіз, сарап әлеуметтік жаңағы түрлі зерттеулерде Владимир Зеленскийға деген сын өте көп болды Украина халқында. Қазір 24 ақпаннан бері Зеленский Украина халқының емес, Европаның емес, тіпті әлемнің бір үлкен батыр тұлғасына айналып шыға келді. Сіздің көзқарасыңыз? Бір белгілі бір ауыртпалық түскен уақыттарда адамдар өздерін көрсетеді де басқа қырынан көрсетеді. Мүмкін бейбіт жағдайда Зеленский әлі де болса президенттік деңгейде бұрын актер болған адам деген сияқты көзқарас қалыптасты да, оған бір сыни көзқарас, кейбір кездерде шет жақтан мазақты көзқарас болды, бірақ ел басына күн туған уақыттарда Зеленский өзін көрсете берді. Мен оны батыр деп айтпас едім. Кез келген президент, елдің президенті дәл осындай болу керек деген баға береді. Себебі ол өзінің халқын Европаға көшіруге де үлгірді, шетелден қару жарақ алуға да үлгірді, келіссөздер кезінде кері шегінген жоқ, өзінің ұстанымында қалды, өзі қашқан жоқ. Қысқасы, кез келген президент осындай болу керек. Алла дәл бізге де сондай президент берсе, өйткені ел басына күн туған уақыттарда елдің басшылығына бәрі қарайды. Менің ойымша қазір Зеленский дәл сол жаңағы елдің басшысы деген сөзге лайық адам. Жақсы. Ендеше жаңағы айтып қалдыңыз ғой, шеттен қаруды алып үлгерді деп. Қараңыз, 10-шы мамыр мінекей Америка Құрама Штаттарының бір секунд. Дос мырза, интернетіңіз дұрыс па? Иә. Дұрыс, менікі дұрыс, сенікі дауысың сәл. Сізге біреулер звондап жатқан жоқ па? Тоқтап қап жатыр. Жаңа сізді күшті көріп тұрған біреу звондап бірдеңе айтып жатқан жоқ па? Жоқ, жоқ, звондаған жоқ ешкім. Қатып тұрып жатыр да, екеуміздікі де. Қызды түзеп жіберейік кішкене. Дұрыс болды ма? Ең дұрыс болды. Сіздің кішкене
А, болды. Кеттік пе? Кеттік. Мына нәрсе жаңа айтып қалдыңыз. Зеленский шеттен де қару алып үлгерді, халқын көшіріп те үлгерді дедіңіз. Осы тұрғыда мінекей 10 мамырда Джо Байден Америка Құрама Штаттарының президенті Ленд Лиз деген заңға қол қойды деп бүкіл әлемдік бақ шулап кетті. Бұл екінші дүниежүзілік соғыстан бері қолданылмаған заң деп жатыр. Бұл не керемет? Бұл шындығында да Украина үшін үлкен көмек. Кезінде екінші дүниежүзілік соғыста американдықтар фашистік Германиямен соғысып жатқан елдерге осындай көмек берген. Әуелі Ұлыбританияға берді, кейін Совет үкіметіне де берді осындай. Ленд-лиздің несі жаңағы түсінігі өте қарапайым. Қару жарақ бәрін берген уақыттарда, егер сол қару жарақтың бәрі сол соғыста қиратса, оны қайтып ақшасын сұрамайды. Бұл ұзақ мерзімге берілген бір арендаға берілген нәрсе сияқты, кредит нәрсе сияқты беріледі. Бірақ оның қалғандары болса, оны қайтаруға болады, оны металл қалдықтары есебінде өздері пайдалана жатады. Содан кейін барып есептеседі, кейін бәрі біткеннен кейін. Және оның есептескен уақытта бір үлкен ақша деп айтуға болмайды. Әрине, бір келісім арқылы, мен ойымша Украинаға берген ленд-лиз арқылы берген қару-жарақтардың бәрін кейіннен, не дейміз жаңағы, есептен шығарып жіберу әбден мүмкін. Жаңағы қайтаруды талап етпеуі де мүмкін көп жағдайда. Себебі жаңағы келген қарулардың 1/3-і қирап бітеді, ал қалған жаңағы 1/3-і ол белгілі бір мемлекеттік көмек есебінде оны кейіннен жаңағы шығынға жібере салады деп. Совет үкіметі өкінішке орай 2006 жылға дейін төлепті ленд-лиздің жаңағы берген несін. Және кейбіреулер ленд-лизді ол көп көмек болмайды, әйтеуір бір дейді жаңағы бір ишара шығар, біреудің жаңағы мемлекеттік көмек десем, жоқ, ондай емес. Мысалы, сол уақыттардағы американ ленд-лиз бойынша екінші дүниежүзілік соғыста Совет үкіметі берген машиналардың саны 470 000, 500 000 машина. Ал сол уақытта Совет үкіметінің өзінің өндірісі 5 жылдың ішінде 5 жыл соғыста 205 ғана мың машина шығарды. Есептей беріңіз, қандай көмек. Екі есе көп көмекті берген Құрашин беріп. Солардың мысалы, енді не дейміз, 80%-ның бәрі сол соғыста қирады, оны қайтап сұраған да жоқ. Ленд-лиз деген бұл ең тиімді түрдегі көмек. Екіншіден, ленд-лиз заң кірген уақыттарда президент қайта-қайта конгреске шығып жатпайды. Конгрестен қазір ақша сұрайды, бұл Американың өзінің заңы, конгрес бақылап отырады. Ал ленд-лиз кіргеннен кейін барып, президент сол ленд-лизге жататын бүкіл тауарлардың бәрін, не дейді жаңағы, өз еркіменен беріп отырады. Сондықтан мен ойымша бұл Украина үшін өте үлкен көмек. Әңгіме сол беріп отқан жаңа қаруларды пайдалана алатын азаматтар тәрбиелеп, оқытып үлгере ала ма? Қазіргі кезде менің ойымша үлкен мәселесі болып тұр. Өйткені тек қана Америка емес, басқалар да беріп жатыр ғой көмектерін. Бірақ енді соны пайдаланатын мамандар міндетті түрде керек. Жақсы түсінікті. Енді сұрақ былай, қазір қалай айтсам болады, Ресейден жаңағы Ресейден арасын алшақ салмаған жалғыз ғана мемлекет, жалғыз ғана президент қалған шығар, ол Белоруссия һәм Лукашенко. Лукашенко былай деп жатыр, мінекей ана Еуропа қорғаны деп НАТО әскері біздің шекарамызға өздерінің сарбаздарын көбейтіп жатыр, сондықтан мен дейді оңтүстік аймақтағы күштерімізді көбейту үшін арнайы әскерлер жіберемін дегенді айтып қалды. Оны өздерінің бас штабының басшысы Виктор Гулевич те қолдай кетті. Дәл осы сөздерді ол да айтты. Жалпы Лукашенконың қалай айтсам болады, енді қазір өз халқын батпаққа батырып жатыр ғой, кетер кезінде өзін ақтап алатын саясаткер ретінде халқын Еуропаға жақындататындай бір саяси воля дейміз ғой, көшбасшылық таныта ала ма? Әлде сол Путиннің қарғылауында кеткен қалпы кеткен бе? Менің ойымша ол кеткен қалпы кетті. Себебі, Лукашенко өзі қызық адам ғой, кей уақыттарда адам күтпегендей бір не дейді, қадам жасайды, не болмаса керек десеңіздер. Ресейге де кейде қатты сөздерді лақтырып тастап отыратын адамдар бар. Бірақ бұның бүкіл жүйесі, мемлекеттік жүйесі қазір Ресейменен біте қайнасты. Әсіресе соңғы бұл президенттік сайлауға түскеннен кейін сол уақыттардағы не дейміз, халықтың бір жыл бойы қарсы шықты ғой, енді оған қарсы шықты. Осы уақыттардан кейін менің ойымша бұл толықтай Ресейдің не дейміз, қол баласына айналды дейміз бе, жақсы одақтасына айналды дейміз бе, солай кетті. Сондықтан менің ойымша ол белгілі бір өзгеріске түсіп Еуропаға бет бұрады дегенге мен еш уақыттарда сенбеймін. Бұл кеңес үкіметінің тоталитарлық кезеңнің нақты адамының сиқы да
портреті сол. Путиннің ақыры қандай болады? Әлі белгісіз, бірақ айтып отырмын ғой жаңағы жыланды ішкезсең де кесірткенің қауқары бар деп. Путин әлі де біраз уақыт мемлекетті ұстап тұрады. Мынау соғыс менің ойымша оның әлі күнге дейін билігін жалғастыруына жақсы болды. Ресей оны лақтырып тастайды деп ойламаймын жақын арада. Ресейдің ішінде ондай күш жоқ, себебі Ресейдің көбісі осы идеологиямен тәрбиеленіп шыққан азаматтар. Олар иә, біз орыстардың қаруы ең күшті қару, біз ешкімге бас имейміз, Америка жау деген сияқты, батыс жау, мынау украиналықтардың бәрі бандеровцы, бұлар ұлтшылдар деген сияқты көзқараспен қалды. Бәрі деп айтпайық, бірақ кем дегенде 80% осындай деңгейде. Сондықтан Путин әлі күнге дейін тақта тұра алады. Тек қана бір нәрсе болуы мүмкін, бұл сарай төңкерісі. Белгілі бір жаңағы не дейміз, пуч дейді ғой, сарай төңкерісі белгілі бір топтың, не генералитет, не болмаса ішіндегі белгілі бір топтың тікелей жаңағы не дейміз, террорлық әрекетпен бір төңкеріс жасау мүмкіндігі болуы мүмкін. Мен де оған онша сене қоймаймын, бірақ одан басқа өзі осыны тоқтатып, өзі саясатты басқа жаққа бұрады дегенге мен сенбеймін, өйткені бұл батпаққа кірді, бұдан шығу қиын. Сарайдағы төңкеріс кезінде басшының өмірі қалай аяқталады? Көбінесе енді ұстап соттайды, және соттаған уақыттарда не дейді, білмеймін, енді ол жақта да өлім жазасы жоқ қой, бірақ соттаған уақыттарда өмірлік абақтыға жабу менен тоқталатын шығар көп жағдайда. Төңкеріс осылай болады. Енді қараңыз, Ресей агрессор ретінде соғыс ашып, өз жаңағы славян бауыры украин халқын жаншып өлтіріп жатыр. Америка оған қарсы, жаңағы ленд-лиз деп қару-жарақ беріп, басқа да көмектер көрсетіп жатыр. Ал Қытай не істеп отыр? Қытай аңдысынаң деп қарап отыр да. Менің ойымша Қытай бұл жерде ең ұтып отырған мемлекетті барлық жағынан ұтып отыр. Бірақ не екенін қайдан, бұл да соңғы уақыттарда жаңағы санкцияны үндемей қолдаған сияқты. Неге дейсіздер ғой? Қазір Ресейдің экономикасы енді тұралауға жақындады, санкция арқылы көптеген жағы не дейміз, үлкен-үлкен инвесторлар кетіп жатыр, үлкен-үлкен фирмалар кетіп жатыр. Мен өзім ойлап едім, енді соның орнына Қытайдың тауарлары барады деп. Мысалы жаңағы телефон сататындардың бәрі кетті, телефондарын алып кетті, планшеттерін алып кетті. Енді Қытайға дайын тұрған рынок. Бірақ Қытайлар бармай жатыр не екенін қайдан. Керек десеңіздер, Қытайлар кейбір жобаларын қысқартып, жобаларын тоқтатып жатыр. Білмеймін, Қытайлардың қандай саясат ұстап отқанын өте қиын. Мен өзім ойлап едім да, бұлар енді негізінен сауда жағын басым ғой, осыны пайдаланып жаңағы байуға. Бұлар қазір кездерде Ресейге басын тауды тоқтата бастады. Анау рынок қазір мүлдем бос қалды. Білмеймін, ол жаққа кімдердің келетіні әлі. Бұлар аңдысынаңды отыр, қазақша айтқанда әліптің артын бағып отыр. Салдарынан Ресей ыдырай ма? Мен өз басым олай деп ойламаймын. Жақын бір 10-15 жылдың ішінде ыдырайды деп айта алмаймын. Жақсы. Ондай нені көріп тұрған жоқпын. Қытай жаңағыдай кірмей жатыр, Қытай аңдысын аңдып отыр. Бұл сақа саясаттанушы болсаңыздар, сізді таң қалдырып отыр. Ендігі жағдай былай. 25 сәуірде Қытай Халық Республикасының мемлекеттік кеңесінің мүшесі, қорғаныс министрі Вэй Фэнхэн Қасым-Жомарт Тоқаевпен кездесті, Қазақстанға ресми сапармен келді. Вэй жай жүр ме? Жаңа мен айттым ғой, мынау Тоқаевтың Түркияға барғаны Тоқаевтың бастамасы емес, бұл Түркияның бастамасы деп. Мына жерде де сол сияқты. Бұл Қытайдың саясаты, Қытайдың бастамасы. Қытай бұл жерде менің ойымша бір нәрсе көрсеткісі келіп отыр да, бұл Қазақстан, бұл да біздің мемлекеттік мүддеміздің аумағы. Егер ана жақтағы соғыс болып жатқан Ресейдің де мемлекеттік мүддесі біздің Орта Азия, бұрынғы жаңағы республикалар, Қытайдың да не дейміз, инвестиция беретін, өзінің капиталын шетке шығарғандағы, әйтпесе Европаға жол ашатын, баяғы бір белдік бір жол деп, бір экономикалық белдік дейтін. Бұның бәрі Қазақстанға тікелей қатысы бар мәселе. Қытай Қазақстанмен осы жерде өзінің жаңағы әскери жағынан да сырттарында біздер бармыз дегенді көрсетіп, төбе көрсетіп кету деп ойлаймын мен бұны. Төбе көрсетіп. Олардың қандай келісімге қол қойғанын ең қызығы ешкім білмейді. Енді шындығында да оған талап ете алмайсың, себебі әскери кездесулер, әскери басшылардың кездесулерінің бәрі мемлекеттік құпияға жатады, оны талап ету өзінің ыңғайсыздығы болады. Бірақ төбе көрсетіп кеткені Қытайдың Қазақстанға, сендердің қастарыңда біз бармыз дегені.
Мені жай таңғалдырғаны, қысқа ғана келіп кетті деген болмаса, ешқандай бір ақпарат айтылмады да, ішінде сол мені таңғалдырды. Былай да 13-ші жылдар, 14-ші жылдар Қазақстанның қорғаныс министрлігінің көптеген делегациясы барды Қытайға. Көп араластық, не екенін қайдам. 13-ші, 14-ші жылдар, енді осыдан бір 7-8 жылдар бойы әскери жағынан көп аралас болды. Ресей қандаласы дейді ғой. Бұл Ресейге көрсететін бір не, не дейміз? Ресейге берілген бір сигнал шығар деп ойлаймын да, және тек қана Ресейге емес, себебі Қытайдың ең басы Америка. Ертең мынау санкцияның салдарынан Қазақстанға да үлкен бір сұрақ белгілері келейін деп айтқан сияқты. Өйткені көптеген мәселелерді бәрібір өзінің одақтастары арқылы Ресей алуға тырысады. Сол уақыттарда бұл жерде Американың да, Ресейдің де, Қытайдың да не дейміз, мүддесі тоқсайын деп отыр да, Орта Азияның мемлекетінің қасына. Демек Қытай өзінің төбесін көрсетпей үндемей отырғысы келмейді бұл жерде. Біз бармыз. Бұлардың да 2-3 миллион адамдық армиясы бар. Сондықтан өзінің мүддесі бар екенін көрсетіп кеткісі келді дедіңіз, иә? Міндетті түрде, иә. Біз бармыз. Бұларды айтайын деп отырғаны. Енді қараңызшы, жақсы. Қытай өздерінің инициативасымен келіп біздің президентпен кездеседі екен. Мүддесі бар дейсіз, жарайды. Ердоған өзінің инициативасымен жаңа кездесу ұсынады да, біздің президентпен жолығады Түркияда. Жарайды. Енді 4 сәуірде Ақ үйде Қазақстанның ақштағы елшісі Ержан Ашықбаев Джо Байденмен кездеседі. Ол жерде де жаңағы міне үш үлкен мемлекеттің мүддесі. Біздің мүдде қайда? Ананың бәрі мүддесі бар, біз не істейміз? Енді ана аяқ қолымызды қорлап кетпесін. Сұрағың дұрыс та, бағы сырттағылар бізді әлі де болса қозғағысы келеді де, сендер тек қана осы енді құрдымға құрып бара жатқан Ресейдің етегіне ұстап отыра бересіңдер ме? Біз туысқан еліміз ғой деп Ердоған мына жақтан жаңағы шақырып алып, басқа мәселені қоса әскери де рухани мәселені де айтып жатыр. Қытайдың сыртқы десе қорғаныс министрі келіп төбе көрсетіп жатыр. Біз қозғалатын емеспіз. Әңгіме біздің өзіміз осы уақыттарда шығуымыз керек еді де, осындай мәселеге өзіміз бір бастама көтеруіміз керек еді, өзіміз жол іздеуіміз керек еді, өзіміз жан жаққа бара беруіміз керек еді. Менің ойымша біз әлі күнге дейін сол Ресейден құтылғымыз келмейтін сияқты. Біздің жаңағы орыстық көзқарасымыз мемлекеттік саясатта басым екенін көріп отырмыз. Шындығында осылардың бәрін Тоқаевтың өзі бастау керек еді осы мәселені. Ол әлі де аңдысынан деп отыр, енді дипломат адам ғой. Иә, аналардың өздері шақырса барады, Құдайға шүкір, бармаймын демегеніне Құдайға шүкір, барады. Кесет келген қорғаныс министрін қабылдайды, өз жеке қабылдады, ұмытпасам жаңағы Қытайдың қорғаныс министрі. Оның бәрі дұрыс өте. Жақсы. Енді мына нәрсе сіз байқайсыз ғой, жалпы соңғы жылдары тұңғыш президентті сынау өте көбейіп кетті. Одан кейін жалпы билікті сынау көп болды. Қаңтар оқиғасынан кейін қазақ қоғам бір енді ұйқыға кетпестей болып оянған секілді, өйткені 30 жыл бойы онсыз да ығыр шықты ғой. Қазақ қоғамының қазіргідей саяси белсенділігі, қоғам ретінде бір тұтас болып талап қоя білуі енді ешқашан тоқтамайды деп ойлайсыз ба, жоқ па? Егер осы ояну аяқ жағында бір саяси күштердің өмірге алып келсе саяси аренаға, онда мен қуанар едім. Жаңа сен айтпақшы, мүмкін әрі қарап тоқтамайды деп айтар едім. Бірақ бізде жаңағы әркімнің айтуы, әлеуметтік желіде шулауы, жаңағы блогерлердің айтуы, тағы басқалар бар да, бірақ нақты белгілі бір өзгеріске алып келеміз деген саяси күш әлі тоқтасқан жоқ. Мен соны көре алмай отырмын, өкінішке орай. Ал белгілі бір ұйымдастырушы саяси топ болмаса, баяғы Ленин айтпақшы жаңағы партияны құрды ғой, сол сияқты бір саяси топ болмаса, жоспарлы түрде жұмыс жасамаса, бұның бәрі кейін жаңағы айқайлап қоятын сияқты болып келе жатыр. Түсінікті ма? Менің ең қорқынышты осы. Ал билік онан сайын нығайтып жатыр. Кешегі жаңағы референдум мәселесі болсын, басқа болсын, билік жұмыс істеп жатыр. Билік бізге жау тауып береді, 20 мың адамды алып келеді, президенттің туысқандарының бәрі жұмыстан шығарады. Қысқасы, олар өздерінің жаңағы бұрын жасамаған нәрселерінің бәрін жасағысы келіп көрсетіп жатыр. Ал жаңағы сен айтпақшы, оянған халық, оянған қоғам, азаматтық қоғам дегенді, олар әлі күнге дейін біріге алмай отыр. Осы күйінше қалады, менің өзім қорқатыным. Тағы осылай 5-6 ай бойы жазамыз, қоямыз, оныменен тоқтайды. Бірақ саяси күш қалыптасқан жоқ, және қалыптасатын көріп отырған жоқпын, мен шынымды айтып отырмын. Кіммен қалыптасамыз? Қандай саяси күш өмірге келеді жаңадан? Ресми түрдегі жоқ. Кімменен оппозиция есебінде қабылдайды билік? Ол да жоқ. Жоқ еш нәрсе.
Сөз бар. Мен жаңа айттыңыз ғой, мына қоғамдық күштердің бас қосуын көре алмай отырмын деп. Мен білем осыдан бір 2020 жыл ғой сұхбаттасқанда сіз Қазақстандық оппозиция туралы осылай шырпыр болған едіңіз. Оппозицияның басы бірікпей жатыр. Әрқайсысы әр жақта жүр деп шырпыр болған едіңіз. Оның енді куәсі өзім. Сондықтан қоғамдық күштер мүмкін бірігіп әрекет етер деген ойдамын. Енді мына бір феномен демейінші, енді бір жағдай түсіндіріп беріңізші. Қазір соңғы бір жарым айда тұңғыш президентті талқан қылу, сынау, отбасын өзін жерден алып жерге салу өте белең алып, тіпті депутаттар солай деп жатыр, уағында жаңағы жанынан шықпай жүретін. Бұл сіз үшін не? Бұл биліктің өзінің өмірінің табиғи заңы. Биліктегі адамды мақтау, биліктен кеткеннен кейін жамандау сияқты. Бұл ауру, биліктегі адамдардың ауруы, және ол енді қоғамға да берілетін шығар, бірақ енді қоғам жақсылайды, жамандайды, оған сын айта алмайсың. Бірақ билікте отырған адамдардың бүгін мақтап, ертең жамандағандар қазақтан бір ауыз сөзбен екіжүзділік дейді да. Екіжүзділіктің көрінісін біз көріп отырмыз қазіргі кезде. Және менің ең қорқатыным, қазір Назарбаевтың фамилия Назарбаев болса, оның қызы ма, күйеу баласы ма, інісі ма, солардың бәріменен соғыс басталды тырнақшаның ішінде. Оларды қуды, жұмыстан кетті, үйтті бүйтті бәрі. Кешіріңіз, бірақ Қазақстанды тонап жатқан тек қана Назарбаев емес қой. Бұл жүйе. Неге? Өтемұратов Қазақстан тонаған жоқ па? Басқалар тонаған жоқ па? Қанша олигархтарымыз бар біздің? Неге осылардың бәрі қаралмайды? Осылардың бәрі тексерілмейді? Тек қана Назарбаевтың тобы, Назарбаевтың туысқандары ғана бүкіл нәрсеге кінәлі қып шығарып, басқалардың бәрі аманат қалатын сияқты. Мен осыдан қорқамын. Ол дұрыс емес. Екіншіден, осындай нәрсе айтылып жатыр. Бұл да бір базардағы қатындардың айқайлаған бірімен бірі, сам дурак деген сияқты бір әңгімесі сияқты да. Егер осындай мәселелердің бар болатын болса, комиссия құрылғанда да Назарбаевтың бүкіл жұмысын тексерейік. Сүйдікті қылмысты ма, қылмыссыз берейік. Кәдімгідей. Бізде ешқандай тексеріс жоқ. Ол қанша ақшаны алды, ойбай 200 миллиард алды, олар бүйтті, мына жерде үйі бар екен, қызының есі бар екен, тағы да базардағы әңгіме. Егер мемлекеттік деңгейде, шындығында да Назарбаевтың осыншама істегенінің ішіндегі мынандай қателіктері, не болмаса осындай коррупцияға ұшырағандар бар болса, мемлекет комиссия жасасында тексерсін да, шығарсын, бағасын айтсын, нүктесін қойсын. Бұндай нәрсеге де барып отқан жоқ мемлекет. Менің ойымша бұның бәрі бір саяси ойын сияқты да, менің ойымша осылай болып қаламыз ба деп ойлаймын, осындай жағын дейміз. Бір екі ауыз сөз айтуға мүмкіндік беріп, өткен топтың ішіндегі бір адамды кінәлетіп, соның айналасын ғана кінәлетіп, ал жалпы осы ескі Қазақстанды құрған, авторитарлық режимде жұмыс істеген, сол дастарханнан тамақ ішкен, сонымен бірге осы мәселені жасаған адамдардың бәрі қайталап сол жерде отыр. Ешқайсы өзгерген жоқ, ешқайсы кеткен жоқ. Олар біреуін ғана ысырып қойды Назарбаевты. Міне, бүкіл күнә осында. Біз ақпыз. Сіздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа жаныңыз ашып отырған сияқты ма? Жоқ, менің солармен бірге жүрген адамдардың құтылғанына қарным ашып отыр, құтылып жатқандарына. Мынау өзі мынандай болады, ұрылар бір жаққа бір ұрлыққа түсіп ұсталып қалады ғой. Сөйтсе біреуін оны паровоз дейді, біреуі мойнына алады екен де бәрін. Сөйтеді екен де айтады екен, мен ұйымдастырдым, мен неттім дейді екен, қалған алтауын құтқарып жібереді мысалы, жетеуі қолға түссе. Біреуі негізгі болады да, аналардың бәрін құтқарады. Сол сияқты бізде біреу паровоз болып қалды, бірақ бұны жасаған мен жалғыз Назарбаев деп еш уақытта ойламаймын. Бұл үлкен жүйе. Досымызда сұрап қалдыңыз. Енді қараңыз. Досымызда енді мен сізге түйінді сұрақ қояйын. Жалпы мінекей мына сұхбатты қарап отыр. Қазір қанша мың адам көреді бұл сұхбатты. Жаңа айттық, алып империялардың біздегі жаңа өздерінің мүддесін қорғауға тырысатынын айттық. Саяси жүйені айттық. Өткен мен бүгінді айттыңыз. Біз қарапайым халық мұның барын теледидардан көреміз, интернеттен көреміз. Кей нәрсесін қолдаймыз, кей нәрсесін ашынамыз, кей нәрсесін айта аламыз. Кей нәрсесін өкінішке орай айта алмаймыз, оның несін жасыратыны бар. Қоғамда сондай азаматтар өте көп енді. Сізге сұрақ, қарапайым адамдар, біз өміріміз өзгеру үшін не істеуіміз керек дәл қазіргі жақта? Қарапайым адам, жұмысы бар, үйі бар жоқ, көлігі бар жоқ, қарапайым адам, бала шағасының болашағы жарқын болғанын қалайды, соғысты қаламайды, біз не істеуіміз керек? Өте қиын сұрақ екен. Мен де қарапайым адаммын. Бірақ былай да
балаларымыздың немерелеріміз бір әділетті қоғамда өмір сүрсін деп те біз де кезінде басымызды тықтық. Себебі заманды өзгертетін адамдар болды. Егер адамның бір саяси жетекші не болмаса саяси белсенді болмаса, олар өзінің түсінген деңгейінде қолдау керек те. Қалай қолдау керек? Бір жерде хат жазып петиция қылатын шығар, бір жерде митинг жасайтын шығар, бір жерде жиналыс жасалатын шығар. Соған қатысу керек, егер өзіне ұнайтын ұрандар, өзіне ұнайтын мәселелерді көтеріп жүрген адамдар болса. Бізде тек қана телефон шығып отырмау керек та, халық белсендірек болу керек, активный дейді ғой, белсендірек болу керек осы мәселеде. Сол уақыттарда әрине біреулер не дейді, әуелгі кездерде еріні күйіп қалатын шығар, біреу айқайшылдардың соңынан еріп кететін шығар, бірақ солай көз ашылады да. Қысқасы мен айтайын деп тұрғаным, әрбір адам баға бере білу керек та қоғамда болып жатқан өзгерістерге, және соған қатысу керек шамасы келгенше, шамасы келгенше қатысу. Егер біреу митинг жасап жатса, ең болмаса иықтарыңды тіреп қасымызда тұрыңдар. Ертең мысалы мемлекеттік тіл деп көшеге шығайық дейік мысалы, сол уақыттарда үйде отырып алып ойбай қазақ тілі өліп бара жатыр демеу керек та. Сол уақыттарда Алматыда 100 000 адам шығатындай болу керек. Міне бір ақ нәрсе, шамаң келгенше көмектес, сонда ғана қоғам өзгереді деген мәселе ғой. Жақсы, бұйырса сізбен офлайн сұхбат жасаймыз деп уәделестік. Оны енді Алматыға мен арнайылап барып жазамыз деген үміттемін, оған тырысамын. Енді түйін, бүгінгі күннің батыры кім? Жаңа ғана айтып кеттік қой, бүгінгі күннің батыры Зеленский болу керек дәл қазіргі кезде. Жақсы, рахмет уақыт тапқаныңызға. Жақсы, сау болыңдар.